және аз ғана уақыттан кейін біз Қазақстан премьер-лигасының 4-ші турындағы басты кездесулердің бірі болу есептелетін жергілікті Ордабасы мен Қостанайлық Тобылдың арасындағы ойынның көрермені боламыз. Тіпті оңтүстіктегі ең шырайлы мекен Шымкенттің өзінде де бүгін ауа райы айтарлықты керемет дей алмаймыз. Өздеріңіз көріп отырсыздар, ауаның температурасы дәл осы жыл мезгілінде осы қалаға тән ауа райын көрсетіп тұрған жоқ, сәл салқындау дегенмен мұндай жағдай футболдың жоғары деңгейде өтуіне еш кері әсерін тигізбес деген үмітіміз бар. Сонымен Шымкенттік Ордабасы және Қостанайлық Тобылдың арасындағы ойын. Естеріңізге сала кетеміз, бұл екі команда турнир кестесінде тиесінше 3-ші және 4-ші орындарда тұр. Шымкенттік команда алғашқы 3 матчтың екеуінде жеңіске жеткен, ал Тобыл өзі өткізген екі ойынның екеуінде де жеңіске жеткендігі белгілі. Өздеріңізге мәлім, 2-ші турдағы Атырау мен Тобыл футбол клубтарының арасындағы кездесу ауа райының қиын жағдайына байланысты Қостанайлық команданың Атырауға жете алмауы себептері өткізілмеген. Аталған жағдайға байланысты Қазақстанның кәсіби футбол лигасының арнайы мәлімдемесін жарық көргендігін білесіздер, ал бізге қызығы бүгін бұл екі команданың қандай нәтижеге қол жеткізетіндігі. Турнир кестесінде өздеріңізге белгілі көш бастап келе жатқан павлодарлық Ертіс, 2-ші орында Астана, 3-ші орында Тобыл екендігін айттық, ал 4-ші орында Шымкенттік команда. Өздеріңізге белгілі, Шымкенттік команданың ойыншылары алдағы келе жатқан жазда Еуропа лигасында Қазақстанның намысын қорғайтын 3 команданың бірі. Бұл команданың былтырғы маусыммен салыстырғанда ойыншылар құрамында аз кем өзгеріс бар. Сондай-ақ Қостанайлық Тобылдың ойыншылары да бүгінгі кездесуге сондай бір керемет серпіліспен шығуға тиіс, себебі команда көш басында келе жатқан Ертіс пен Астананың осы чемпионатта басты бәсекелестері болып есептеледі. Бір сөзбен айтқанда бүгін бізді қызық ойынның күтіп тұрғандығы анық. Сонымен Шымкент Ордабасы мен Тобылдың арасындағы ойынның басталар сәтіне келіп жеттік. Здравствуйте, уважаемые телезрители! Телеканал «Казспорт» предлагает вашему вниманию 4-й тур Казахстанская премьер-лига по футболу. И один из тех матчей, который запланирован, это Ордабаса-Тобыл. Шымкентский коллектив принимает команду из Костаная. Ну что же, Тобыл две свои игры провел дома. Сегодня в этом сезоне это первая его встреча на выезде. Сейчас же давайте послушаем гимн Казахстана. Сонымен құрметті көрермендер, Қажым қанатындағы орталық стадионның жанкүйерлері, сондай-ақ бүгінгі кездесуге қатысатын футболшылар, төрешілер осы матчтың ресми бөлігін артта қалдырды. Виктор Антонов, павлодарлық арбитр, және оның көмекшілері
атыраулық Самат Шәріпов және өскемендік Евгений Попов. Және екі команданың капитандары тиісінше қостанайлық қорғаушы. Бүгін Нұрбол Жұмасқалиев қосалық құрамда Томаш Шимкович және шымкенттік жартылай қорғаушы Азат Нұрғалиев жеребе рәсіміне қатысты. Енді қос команданың футболшыларымен таныса отырыңыздар. Шымкенттік ордабасы бүгінгі құрамына тоқталар болсақ, қақпада 29-шы номерде Сергей Бойченко. Қорғаныстағы ойыншылар, өздеріңіз көріп отырсыздар, өте тәжірибелі футболшылардан жасақталған Абдулай Диакате, сондай ақ Ренат Абдулин, Мұхтар Мұхтаров және Ғафуржан Сүйімбаев. Жартылай қорғаныстағы ойыншыларға тоқталайық. Доминик Чатто, Александр Симчевич бүгін қорғаныста ойнайды, кешірім сұраймыз. Доминик Абдулла Диакате шабуылға жақын орналаспақ. Жартылай қорғаныс шебіндегі футболшылар Доминик Чатто 6-шы номерде, 15-шы номерде Бронислав Трайкович, сондай ақ команда капитан Азат Нұрғалиев шабуылға жақын орналасқан және Ғафуржан Сүйімбаевтыра біз бүгін шабуылда көретін боламыз. Және шабуылдағы қос футболшы Итин Юнузович 28-ші номерде және 10-ші номерде Филипп Касалица. Міне Диакате допты өзінің қорғаныс шебіндегі әріптестеріне қалдырды және ары қарай шымкенттіктер өздерінің жаңа шабуылдарын бастауға тырысып көрмек. Бүгін шымкенттік команда, естеріңізге сала кетеміз, көк, қара көк түсті спорттық киім киген, ал қостанайлықтар ақ түсті жейдемен ойнайды. Шымкенттік команданың бас бапкері Бақтияр Байсейітов. Матчтың төрешілерін таныстырдық, енді таныстыратын команда қостанайлық Тобыл. По сравнению с первыми играми нынешнего чемпионата, главный тренер костанайской команды Дмитрий Огай серьезных изменений в состав не внес. Следующий состав, следующие игроки у Тобола на сегодняшний матч заявлен. Номер первый – голкипер Владимир Логиновский, 22-й – Иоанн Дяк, 4-й – Фернандо Касай, 81-й номер – Томаш Шимкович, 23-й – Сергей Яворский, 3-й номер – Денис Головина, номер 8-й – Виктор Дмитренко, 7-й Тимур Досмагамбетов, 17-й Дмитрий Мирошниченко, 77-й номер Альмир Мухуддинов и на острие атаки номер 91-й Сергей Хижниченко. И как раз таки вот сейчас из-за боковой Мирошниченко мяч ввел, скидка, удар первый в сегодняшнем матче. И такой эпизод сейчас не решает 22-й номер в составе костанайского коллектива Иоанн Дяк. Схватился за лицо, за голову, но это понятно. Такой момент в самом начале, всего лишь вторая минута. И смотрите, какая скидочка под удар, все было удобно. Ну и уже Сергей Бойченко завалил корпус, так что очень опасно. Первый корнер, еще один удар в падении головой. А гости сегодня играют в форме белого цвета, хозяева. У них футболки и шорты синего, также темно-синего цвета, так что, я думаю, уже разобрались, кто и где играет. Ну и таким образом гости очень и очень активно начинают сегодняшний матч. Причем, как я уже в самом начале сегодняшней трансляции отметил, Тобол — это его первый матч на выезде. Матч против Атырау не состоялся. Очень рискованно сейчас Сергей Бойченко делает передачу на центрального защитника, но сейчас крайний защитник длинным пасом слегка разряжает обстановку. И уже Владимир Логиновский здесь ошибается, мяч не уходит за пределы поля. Не будем забывать, всего лишь четвертый тур, так что постепенно команды только-только вкатываются. И, наверное, вот эти ошибки, браки в передачах, и, наверное, все-таки их стоит именно сейчас на этой стадии ожидать. Но сейчас неплохой прессинг Костанай на чужой половине поля показывает, костанайский коллектив, и ответ от хозяев поля. Ну, достаточно уверенно сейчас Фернандо Касай играет на Логиновского.
Здесь шестой номер Доминик Чато прессингует, но в одиночку, конечно же, результатов такой прессинг не приносит. Вновь на Логиновского, и голкипер Табола сейчас делает передачу. Ну, наверное, все-таки выбивал подальше он от своих ворот. Мяч перехватили хозяева поля. Вступают сейчас в борьбу 22 номер, это Диакате. Можно продолжать, да? Можно продолжать развивать свою атаку, падение. И что указывает на штрафной арбитр? Я напомню, что сегодняшний матч обслуживает Виктор Антонов. Ему помогает Самат Шарипов, Евгений Попов, а также резервный судья в сегодняшней встрече Жандос Абжан. Ну и инспектор Владимир Мостовой. Еще раз смотрим в подкате. Уходил сейчас 17 номер Мардан Толебек от своих преследователей. Ну и ничего не оставалось, как в подкате. Здесь в итоге чисто отобрать мяч не получилось. И, наверное, сейчас, если не с игры, то со стандарта Ордабасы, хозяева поля, попытаются создать первый опасный момент у ворот соперника. Ну и сейчас Виктор Антонов отмеривает положенное расстояние от мяча. И мы видим, что матч-то начинался при более пасмурной погоде. Солнышко слегка сейчас появилось! Гол! Гол, уважаемые телезрители! Ордабасы забивает со стандарта. Великолепный удар. И Мардан Толебек, сам же пострадавший, подошел к точке и очень здорово мяч укладывает в сетку ворот. Ну а мы с большим нетерпением ждем повтора этого эпизода. С этого ракурса, ну, такое ощущение, что стеночка вот именно свои непосредственные функции не исполнила. Мяч вот нашел именно, да, пролетел между игроками, которые находились в стенке. И таким образом Владимир Логиновский высказал по этому поводу сразу после того, как достал мяч из ворот. И хозяева поля очень быстро открывают счет. Будем надеяться, что Табол ответит, или гости все же сейчас на вот этой ноте смогут добавить. Ну вот, как раз таки получилось то, чего наверняка Дмитрий Угай, который сейчас на ваших экранах, не ожидал в самом начале. Но опять-таки это стандарты. И вот сейчас несогласованность тех игроков, которые находились в стенке, и голкипера. Все-таки Владимир Логиновский выстраивает позиционно, кто должен находиться. Ну, прекрасно и сами понимают игроки. Ну, допустили оплошность. Это уже, конечно же, разбор будет. Разбор полетов после окончания матча. Сейчас же самое начало первой половины встречи. Показали нам только что Бахтияра Байсиитова. Да, на пятой минуте открывает счет Мардан Толебек. Бахтияр Байсиитов, конечно же, сейчас, ну, наверное, совсем разные эмоции переполняют его, в отличие от Дмитрия Огая. И сейчас вновь Топол на чужой половине поля прессингует и вынуждают гости центральных защитников подключать Сергея Бойченко. И мяч уходит в аут. Шымкент Ордабасы мен Тобылдың арасындағы ойынның көрсетілімі жалғасуда. Қонақтар шабуылды ширақ бастағанымен бірінші болып гол соққан Ордабасының футболшылары. Дякете. Бірақ та Абдулайдың өзінің орталық жартылай қорған шебіндегі әріптесі Чаттоға шығарған пасын 6-шы номердегі жартылай қорғаушы тым алыс қалып кете алған жоқ. Дегенмен Шымкент командаға қазір допты осылай алғы шепте көбірек ұстауға тырысу жеткілікті. Назарларыңызда өткір шабуыл өтіндегі осы премьер-лиганың қазіргі таңда үздік шабуылшысы Юнозович және Нұрғалиев. Азат пен Эдин Логиновскийді қыспақ қалған. Сіздер назарларыңызда Дмитрий Огай, қостанайлық тобылдың бас бапкері, еліміздегі білікті мамандардың қатарынан саналатын жаттықтырушы. Және құрметті көрермендер, бүгінгі кездесуге қатысушыларды таныстыру кезінде бізде аз кем қателік орын алған екен, сол үшін сіздерді мың қайтара кешірім сұраймыз.
Бүгінгі матчқа қатысатындар арасында Мұхтар Мұхтаров қосал құрамда. Сондықтан да қорған шебіндегі футболшыларды таныстыру кезінде біз сәл асығыстық танытқан екеміз. Қорған шебінде шымкенттіктердің әдеттегіде Ренат Абдулин, орталықта сондай-ақ Бронислав Трайкович, ал Абдулай Диакате. Орталық жартылай қорған шебінде осы жайтқа назар аударуларын сұраймыз. Бүгін Диакате сенегалдық жартылай қорғаушы, маусымаралық үзіліс кезінде Атыраудан ауысып келген орталық шепте 6-шы номердегі нигериялық Доминик Чаттамен жұп құраған. Ал бастапқыда біз сіздермен Трайковичті аз болмағанда орталық жартылай қорған шебіне қойған едік. Міне осылайша біз аз кем түсініспестіктің жөнін тапқан секілдіміз. Енді ойынға назар аударар болсақ, сіздер назарларыңызда Тимур Досмағанбетов, Қазақстан құрамасының жартылай қорғаушысы және Бойченко допты қайтадан ойынға қосуға дайындалуда. Күн райы жақсарып келе жатыр Шымкент қаласында. Мардан Төлебек, бірақ та Марданға алысқа ұзап кетудің сәті түскен жоқ. Қостанайлық ойыншылар тізгінді қайтадан қолдарын алған секілді. Ал бұл жерде Тимур Досмағанбетовке қарсы тәртіп бұзылды. Шымкент команданың футболшылары бас төрешінің сықырғынан кейін допты қайтадан қонақтарға қайтарып беруге тиіс. Ал тобыл футболшыларына келер болсақ, бұл команданың ойыншылары әрине Мардан соққан голдан кейін бірден тізгінді қайтадан қолға алып, есе қайтаруға тырысады. Қосаналықтарын қарша буылы оңға аттан әріптеске пас шығару сәті, бірақ та орталық қорғаушылар бұл жолы да қажет уақытында қажет жерден таба білді. Атап айтар болса Трайкович, бүгін тағы да айтып айтамыз, Ренат Абдулин мен орталық қорғанысты шебінде. Ал допты қайтадан ойынға қосатын Томаш Шимкович бүгінгі кездесудегі қостанайлық команданың капитан, себебі Нұрбол Жұмасқалиев бүгін қосалық құрамда қалды. Және қақпаға доп бағыттау сәті, бірақ біздің бүгінгі Қазақстан Премьер Лигасындағы Шымкенттен ұйымдастырып отырған алғашқы трансляциямызда Қазақстан чемпионаттың қазіргі көшбасшы командаларының арасында талас сондай жоғары деңгейде өтуде. Қос команданың ойыншылары да ойын тізгін түпкілікті өз қолдарын алу үшін таласуда. Міне Нұрғалиев, бұл жерде Нұрғалиевке қарсы тәртіп бұзылды. Азат бүгінгі кездесуде өз командасының капитаны. Ал допты ойынға қосатын шамасы Симчевич болуға тиіс. Симчевичті бүгінгі кездесу барысында алаңда басқалардан ерекшелеп тұратын бір жайт бұл Александрдың аяғына киген бутсысы, сондай күлгін түсті бутсы. Алыстан мен мұнда дап тұрады. Филипп Касалица сіздердің назарларыңызда. Шымкенттік команданың черногориялық шабуылшысы. Қазақстан Премьер Лигасына келгенге дейін Филипп Хорватияның чемпионатында өнер көрсеткен. Ғафуржан Сүйімбаев. Ғафуржан допты алып шепке асырды. Және Юнозович. Бірақ та Мардан Төлебекте. Азат Нұрғалиевті бұл жол допқа қайта жете алған жоқ. Ортада міне Диакате және Чато. Қазірше осы екі футболшы Қостанай ойыншыларының еркін қимылдауына ешқандай мүмкіндік берер емес. Естеріңізге сала кетейін, бірінші турда қостанайлық команда өз алаңында Оралдық Ақжайықты 1-0 есебімен тізе бүктірген. Голдың авторы Константин Дунченко.
бүгін Константин Дудченко, қазіргі таңдағы Қостанайдың үздік шабуылшыларының бірі, былтыр Павлодарлық Ертістің сапында өнер көрсеткен украиналық қосалық құрамда отыр. Ал екінші турда Атырау мен Тобылдың арасындағы ойынның өткізілмегендігін білесіздер. Ал Ордабасы бірінші турда өздеріңізге белгілі Ақтөбені үште бір есе мен тізе бүктірген еді. Міне қостанайлықтардың бұл кездесудегі алғашқы қақпаға стандарт кезінде доп бағыттау әрекеті. Бірақ та бұл жолы да қонақтардың қатарында румыниялық легионер Диактың бұған дейінгі Хижниченко мен Шимкевичтің тамаша мүмкіндіктері секілді гол соғатын мүмкіндігі болмады. Міне Чиприанның былтыр Ақтөбенің сапында өнер көрсеткен жартылай қорғаушының Бойченконың қақпасына доп бағыттау әрекеті аяқсыз қалды. Қостанай бірінші турда Ақжайықты тізе бүктірген болса, Ордабасы Ақтөбеден басым түсті. Екінші турда Атырау мен Тобылдың арасындағы кездесудің жай туралы айттық. Ал шымкенттік команда өз алаңында екінші турда Астанадан 3-1 есебімен жеңіліп қалған. Ал үшінші турдағы ойындарға келер болсақ, Шахтер футбол клубын өз алаңында қабылдаған Дмитрий Огайдың командасы Еворский, Шимкевич және Хижниченконың соққан голдарының арқасында 3-0 есебімен жеңіске жеткен болса, шымкенттік команда Талдықорған қаласында Жетісуды 2-1 есебімен тізе бүктірген еді. Аталған ойында Юнузович пен Нұрғалиевтің соққан голдары Бахтияр Байсейітовтің командасына жеңіс алып келген болатын. Міне біз енді бұл екі команданың 4-ші турда кездесуін тамашалап отырмыз. Ал жалпы бұл екі команда өзара бүгін 33-ші рет кездесіп отыр. Міне допты бақылау көрсеткіші қостанайлықтар 51-49% көрсеткішімен алда келе жатыр екен. Ал бізге статистикалық мәліметтерді берген Sports.kz республикалық портал екендігін естеріңізге сала кетеміз. Екі команданың бүгін бұл 33-ші кездесуі, 17 матчта Қостанай жеңіске жеткен болса, 6 матч тең есеппен аяқталған екен. Ал соңғы рет қостанайлық команда 2010 жылы жеңіске жеткен, содан кейін осы Қажымұқан бабаның атындағы стадионда өтіп жатқан кездесулердің барлығында дерлік шымкенттік команда жеңіске жеткен. Шимкевич, бірақ та қостанайлықтардың бүгінгі кездесуде капитаны Ордабасының қорғанысын бұзып өте алған жоқ. Эди, повнимательнее, Эди, первый мяч! Жима! 17-я минута первого тайма. Ордабасы Топол и третий корнер. Заработали гости. На ближней штанге очень надежно играют хозяева поля. Но сейчас у нападающих не получилось здесь зацепиться за мяч. И вынуждены вновь вступать в дело защитники. Ну вот так, в два паса и мяч на чужой половине поля. Азат Нургалиев, один из пока что лучших бомбардиров своей команды. В целом за первые туры у Ордабасы только два игрока забивали. Это как раз таки Азат Нургалиев и Юнузович. Ну и вот сегодня отличился Мардан Тулебек. Причем у Нургалиева и у Юнузовича по три взятия ворот. Сюмбаев из-за боковой. Но только что нам показали процент владения мячом. Небольшой совсем перевес на стороне Тобола. 53%. У хозяев поля 47%. 5 раз нарушали правила к этой минуте игроки Ордабасы. И на одно нарушение больше у костанайского коллектива. Да, и эта самая статистика, она предоставлена республиканским спортивным порталом Sports.kz. И что интересно, если мы посмотрим на статистику, у Ордабасы всего лишь один удар по воротам. Он пришелся же в створ, и он оказался же результативным. Из-за боковой вновь хозяева поля. И пока что очень корректно играют и те, и другие, без желтых карточек. Очень далеко вбрасывает мяч, правда, партнер не успевает к нему. Чатто. Попытался он здесь прервать эту передачу, но мяч от его ноги уходит в аут. Вот в отличие от начала, когда Иоанн Диак имел
неплохой момент и шанс отличиться больше Тобол пока что именно в плане комбинационного футбола пока что ничего не продемонстрировал. Да, были моменты со стандартов, штрафной, угловой. Ну и это все. Вот сейчас центр поля очень достаточно сложно проходят. Тут же встречают игроки Ордабасы. Чатто, нет, это Диакате. И нарушение правила со стороны 22 номера. Йоан Диак. Ну, два 22-х номера сошлись на этом участке поля. И игрок Тобола не по правилам здесь обошелся. Поперечная передача, ну и очень слабенькая. Здесь мог, конечно, сейчас перехватить мяч игрок костанайского Тобола, но не поспешил. Неплохой контроль мяча со стороны Ордабасы. Вот сейчас здесь не получилось развить атаку. И быстрый ответ у Тобола, получится или нет. Открывается по флангу седьмой номер. И он в касание, недолго думая, поднимает голову. Подключается здесь вновь активный Иоанн Диак. Рядом с ним Сюмбаев. Заброс в штрафную. И на подборе, кто на подборе? Сюмбаев. Сюмбаев. И мяч все-таки, да, уходит за пределы поля. Ну, так, достаточно сложно, мы уже отмечали. Но все-таки Тобол переходит на чужую половину поля. Ну, а здесь на поступах штрафной большими силами встречают гостей игроки Ордабасы. Диак укрывает мяч корпусом и здесь не успевает на подмогу партнер по команде. Ну, а что делать игрокам Ордабасы в такой ситуации? Ну, самое главное, просто и надежно. Как можно дальше мяч от своей штрафной и заставить соперника начать атаку уже со своей стороны половины поля. Ордабасы мен Тобылдың арасындағы ойынның көрсетілімі жалғасуда. Қостанайлықтарға қазірше өз қақпаларына жылдам гол жіберіп алғаннан кейін жүйелі шабуыл ұйымдастыруға ешқандай мүмкіндік болар емес. Міне Лагиновский. Орталық қорғаушылардың бірі Кассай. Шабуылға белсенді араласуға тырысуда. Қостанайлық команданың әрбір футболшысы Досмағанбетов. Бірақ Шымкенттің қорғанысы оңайшылықпен сыр берер емес. Міне солға атын добасыру әрекет және қандай тамаша сәт! Қандай тамаша сәт! Және қостанайлықтар кездесудің 21-ші минутында есепті теңестіріп отыр. Және ойыншылар бір-бірлерін дәл осындай сәтте құттықтауда. Және бірден айта кетейін, құрметті көрермендер, қостанайлықтар бұл маусымда өз қақпаларына алғашқы голды жіберіп отыр. Бұған дейін Дмитрий Огайдың командасы екі кездесу өткізіп, Ақжайық пен Шахтерді қоса есептегенде 4-0 нәтижесімен жеңіске жетті. Міне сол қанаттан асырылған доп және команда капитаны өз командасының бұл чемпионаттағы 5-ші голын соғып отыр. Және Мардан Төлебек соққан голдан кейін не Шимкевич лайықты жауап қайтара білді. Естеріңізге сала кетеміз, Мардан Төлебек осы Қазақстан Премьер Лигасының 2016 жылғы маусымдағы қосаяның қақпасына соғылған алғашқы голдың авторы атанған болса, не Шимкевич те қарап қалған жоқ. Бұл екі команданың арасындағы ойындар қашанда тартысты өткен, бүгінгі кездесудің де біз көрермендердің көңілінен шыққан ризамыз. Ал Шымкевичтің жеке статистикасына келетін болсақ, бұл футболшы осы Қазақстан чемпионатында екінші рет көзге түсіп отыр. Австриялық легионер осы біріншілікте бұған дейін, естеріңізге сала кетемін, қостанайлық команда 3-ші сәуір күні Затобольск қаласында Шахтерға қарсы өткізілген кездесуде өзінің осы біріншіліктегі алғашқы голын соққан болатын. Және Виктор Антонов матчтың бастырушысы Трайковичті сабырға шақыруда. Расында бұл жерде Досмағанбетов пен Брониславтың арасында қақтығысы орын алған екен. Және Виктор Антонов айып добын белгілеуге шешім қабылдады. Матчтың 24-ші минуты. Есеп 1-1 Ордабасы мен Тобылдың арасындағы кездесу. Бірде айта кетейін, осы сенбіге жоспарланған бұл Қазақстан Премьер Лигасының аясындағы
жалғыз матч емес, сіздер тамашылайтын Қазспорт телеарнасынан сәл кейінірек сіздер назарларыңызға Астана мен Тараз футбол клубтарының арасындағы ойынның көрсетілімі ұсынылмақ. Тамаша бір комбинация орын алған, бірақ та қазірше шымкенттік команданың қорғаушылары осыдан бірнеше минут бұрын орын алған қателікті жіберген жоқ. Сергей Бойченко өте тәжірибелі қақпашылардың бірі, ал айып добын орындайтын сол 81-ші номердегі жартылай қорғаушы. Томаш асырған допқа бірінші болып жеткен Диак, бірақ та Диакқа қарсыластың орталық жартылай қорғаушысы Чаттадан айналысудың мүмкіндігі болған жоқ. Сүйімбаев, Ғафуржан допты Чаттаға жеткізе алмай, себебі 6-шы номердегі жартылай қорғаушы қосаналық команда ойыншыларының тасасында. Ал Азат Нұрғалиев Бойченко арқылы ойнауға шешім қабылдаған екен. Міне Сергей Хижниченко Бойченконы қыспаққа алуға тырысып көрген, бірақ та Сергейді мұндай ұмтылыстармен сескендіре қою бұл қиын. Өте тәжірибелі ойыншылардың бірі Диак, міне Чиприан допты солға аттаға 3-ші номердегі Денис Главинаға қалдыруға тырысқан, бірақ та Денистің алысқа ұзап кетуіне ешқандай мүмкіндік болған жоқ. Матчтың 25-ші минуты Ордабасы мен Тобылдың арасындағы кездесу. Естеріңізге сала кетеміз, қосаралықтар бүгін осы чемпионатта өз қақпаларына алғашқы голды жіберіп алды, бірақ көп күттірместен өздері де лайықты жауап қайтара білді. Енді Ордабасының қарсы шабуылы, міне шымкенттік команданың капитаны қарсыластың ойын алаңында, және қандай тамаша сәт орын алған еді, бірақ та Филипп Касалица гол соғатын тамаша сәтті пайдалана алған жоқ. Обязан был только что забивать Филипп Касалица, но мяч в сетку не залетает. И очень-очень такой динамичный эпизод с участием Азата Нургалиева. Прорвался он очень стремительно по флангу. Затем не стал спешить с передачей, посмотрел, когда откроется партнер. И, к сожалению, Филипп Касалица, несмотря на то, что пытался вот так технично в касание мяч переправить, не получилось. Но, тем не менее, отмечаем атаку Ордабасы, поскольку хозяева поля после пропущенного мяча слегка прижались у своих ворот. Ну и Тобыл, конечно же, после забитого мяча стал более активнее, уже переходить на чужую половину поля. Стали игроки в белой форме задерживаться на половине Ордабасы. Ну и пока что... А вот здесь маленькая такая ошибка. Едва они приводят к потере. Ошибка связана с неточной передачей. Перевод на левый фланг. Ну, именно отсюда пришла голевая передача. С этого фланга Сюмбаев на подстраховке. И партнеры по команде выбивают мяч в центральную зону. Ну и достаточно быстро мяч возвращается. Правда, в игре он не остается. Неплохой футбол мы смотрим. Тобыл смог сегодня отыграться в первой половине встречи уже. Ну и до конца первого тайма остается достаточно минут. И что касается Тобыла, то, как уже отмечал мой коллега, да, Тобыл первый свой гол в этом сезоне пропустил. Ну а что касается Ордабасы, давайте продолжим после этой атаки. Очень долго сейчас готовился. Ну, недолго было это расставание с мячом для игроков Ордабасы. Сюмбаев попытался здесь с ним партнер в стеночку сыграть, но точность вот именно в передаче подвела. По флангу ускоряется, но здесь очень внимательно 15-й номер Бронислав Трайкович действует. Так, поперечная передача в касание. Перевод на левый фланг. Неудобно, но здесь партнеру пришлось потрудиться, чтобы мяч сохранить в игре. Два игрока сразу бросаются на Иоанна. Ну и в итоге от 22-го номера мяч уходит за пределы поля. А Ордабасы до этого матча имел следующие показатели. 6 забитых мячей
5 пропущенных. У Табула было до этого матча 4-0. 4 забитых, 0 пропущенных. Так что по количеству разницы мячей, забитых и пропущенных, по этому показателю Табул опережал Ордабасы и продолжает это делать. Все-таки всего лишь один пропущенный мяч. Вот сейчас игрок костанайского Табула оказался на пути мяча после удара партнера по команде. Ну и таким образом в статистику этот удар не попадет. Вернулись сейчас на свою половину поля. За мячом игроки Табула. Вновь по правому флангу Иоанн Дяк. Забегание, передача в касание. Но здесь в подкате очень надежно играют защитники Ордабасы. Переменная облачность, вот такая погода. Солнце то появляется, то уходит. Тучи появляются, так что вот именно с этим связаны изменения нашей картинки. Ордабасы мен Табулдың арасындағы ойынның көрсетілімі жалғасуда. Және Бойченко өз командасының жаңа шабуылын бастауға дайындалуда. Сергей Бойченко өте тәжірибелі қақпашылардың бірі біздің еліміздегі. Допқа бақылау етіп көрсеткішін өздеріңіз көріп отырсыздар. Жалпы бүгінгі ойынға екі командада жеңіс үшін келгендік анық. Ал былтырғы чемпионатқа келетін болсақ, екі кездесуде де Ордабасы жеңіске жеткен екен. Қостанайдағы өткізілген матчта Ордабасы 3-1 есебімен басым түскен болса, Шымкентте кездесуде де бүгінгі алаң қожайындары 2-0 есебімен жеңіске жетіпті. Және бүгінгі матчтағы ең белсенді футболшыларының бірі және Шымкент команданың капитаны Азат Нұрғалиев кезінде осы Қостанайдың Тобылың сапында өнер көрсетіп, тіпті 2007 жылы Интертата кубогында жеңіске жеткен болатын. Сондықтан да Азат үшін де бүгінгі кездесудің маңыздылығы қаншалықты жоғары екендігін сіздер түсінесіздер. Жалпы Қазақстан футболында өздеріңізге белгілі Азат Нұрғалиевтің алатын орны ерекше. Не, Нұрғалиев сол аты Касалицаға допты жеткізгенімен черногориялық футболшы бұл жолы өзінде бар сәтті екінші рет пайдалана алған жоқ. Касалицаға қарсыластың ойын алаңына енетін мүмкіндік болған. Және Лагиновский Қостанайдың жаңа шабуылын бастауға тырысып көрмек. Кездесу барысында біз шымкенттіктердің ойын тактикасында өзгерістің болғандығын көріп отырмыз. Бастапқыда Мардан Төлебек сол қанатта, Азат Нұрғалиев оң қанатта, тиісінше Касалица мен Юнусович өткір шабуыл өтінде ойнаса, енді керісінше Азат пен Юнусович өткір шабуылшылардың жұбын құраған. Ал сол қанатта енді Касалица, Мардан өз кезегінде оң қанатта ойнауда. Бұл футболшылардың төрттігіне тиісінше ортада Абдулай Диакате көмектеседі, ал Доминик Чатта шабуылшылар мен қорғаушылардың арасын байланыстыратын жартылай қорғаушының міндетін атқармақ. Симчевич өзінің ежелгі әдеті бойынша шабуылға белсенді араласады. Сүйімбаев та шабуылға көбірек көмектесуге тырысады. Абдулин мен Трайкович тек стандарт кезінде ғана алға шығуға міндетті. Не Чатта, Трайкович, Төлебек, Симчевич. Бірақ та бұл жолы да шымкенттіктердің шабуылы аса сәтті бола қойған жоқ. Ал қостанайлықтардың ойыншылардың орналасу тәртібіне тоқталар болсақ, бұл командада сіздердің назарларыңызда 3-ші номердегі Денис Главина сол қанатта. Главина Мардан Төлебектің айласына сыралған жоқ. Бұл футболшы орталық жартылай қорғаныс шебінде ойнайды, бірақ та
біз бүгінгі кездесу барысында 3-ші номердегі Харваттың сол қанатқа жиі ойысатындығын байқаймыз. Ал қорғаныста өздеріңізге белгілі Кассай, Мирошниченко, және Еворский, және Дмитриенко. Орталық жартылай қорған шебінде Главина мен Диак, сонда Мухиддинов, Шимкевич көп жағдайда сол қанаттан оң қанатта сол қанатқа ойын жағдайына байланысты жиі ойысуда. Сергей Хинченко өткір шабуыл өтінде, Тимур Досмағанбетов сол Шимкевичпен сәт сайын орын алмастырып, шабуылдағы әріптесіне көбірек көмектесуге тырысады. Міне осындай екі команданың бапкерлері де ойын жағдайына байланысты өз ойыншыларының орналасу тәртібіне өзгерістер енгізуде. Өзгеріске ұшырамаған екі командада да тек қана қорғаныстағы ойыншылар. Бұл жерде Мирошниченкоға қарсы Касалица тәртіп бұзды деп есептейді төреші. Дмитрий орнынан әлде көтеріле қойған жоқ, бірақ та Ақтөбе футбол клубының бұрынғы ойыншысының денсаулығына айтарлықтай зиян келмегендігі анық. Тек черногориялық футболшы талас кезінде қарсыласын желкесінен шынтақпен қағып жіберсе керек. Трайкович, Шимкевич және Диакате. Шимкевичтің допты оңай тартып алды және Шымкент командасы жаңа шабуыл бастауға мүмкіндігі бар, бірақ та Азат Нұрғалиев Юнузовичке допты асырып үлгер алған жоқ. Ал Юнузович өз кезегінде ортадағы талас кезінде тәртіп бұзған екен. Және төреші қазір қандай шешім шығарады? Еворский бірден ойынды жалғастырып кете алмады. Азат та қазірше төрешінің шешіміне риза емес секілді. Мухиддинов пен Азат әлде орынға таласуда. Нұрғалиев бұл кездесудегі алғашқы ескерту қағазын алып отыр. Капитан. Кассай. Досмағанбетов. Тақта Тимур. Шымкенттік команданың ойыншылардан айласын асыра алған жоқ. Матчтың 36-шы минуты. Ордабасы мен Тобылдың арасында кездесу. Есеп қазірше 1-1. Естеріңізге сала кетеміз. Алдымен бұл кездесуде алаң қожайындары есеп ашқанымен қосаналықтарда қарап қалған жоқ. Мардан Төлебектің 5-ші минуттағы соққан голына кездесудің 20-ші минутында Шимкевич лайықты жауап қайтара білді. Ал Сүйінбаев төрешімен сөз таластырған үшін алдымен ескерту қағазын алды. Шамасы Виктор Антонов, павлодарлық арбитр. Сүйінбаевтың бұл қылығы спортшыға тән емес деп есептеген болуы керек. Мүмкін Ғафуржан төрешіге жақпайтын сөз айтқан болса керек. Сонымен Ғафуржан бұл кездесуді ары қарай жалғастыра алмайды, себебі ойыншы қызыл қағаз алды. Виктор Антонов павлодарлық арбитр Сүйінбаевты бірінші таймда ойыннан қуды. Жергілікті жанкүйерлер әрине мұндай жағдайға риза емес. Қазақстандағы ең таңдаулы сол қанатта қорғаушылардың бірі үшін бұл кездесу матчтың бар болған 37-ші минутында аяқталды. Дегенмен Ғафуржан өзіне қолдау көрсеткен шымкенттік жанкүйерлерге алғыс айтуды ұмытпайды. Енді шымкенттік командаға бүгінгі кездесуде тобылдың шабуылына лайықты жауап қайтару қиын болады. Дегенмен алаң қожайындарда жеңілмеу үшін барын салатындығын қазір ойынның нағыз қызған шағы төрешінің де иығына артылған жүктің қандай ауыр екендігін сіздер түсініп отырсыздар. Ең басы қазір павлодарлық арбитрге футболшыларды сабаларына түсіріп ойынды бір қалыпқа қайтару дұрыс болады. Енді павлодарлық арбитрге бүгінгі кездесуде осы бір міндеттер ойдағыдай атқару қажет. Симкевич топты ойынға қосуға дайындалуда.
көз ашымығанша мағын 40-ші минутына да келіп жеттік. Қазірше есеп 1-1. Очень содержательный первый тайм, два забитых мяча и эмоции. Конечно же, по сценарию, ну, как это привычно более видеть, именно такие развязки, такие эмоции ближе к концовке матча во втором тайме. Но вот Гафуржан Сюмбаев не сдержался, и удаление уже в первом тайме, это означает, что всю вторую половину сегодняшней встречи Ордабасы проведет в меньшинстве. Сейчас, конечно же, хозяева поля постараются доиграть первый тайм и уйти на перерыв вот с тем же счетом, который сейчас на табло 1-1. Ну и посмотрим, какие будут изменения в составе уже после перерыва. Штрафной зарабатывают хозяева поля. Нургалиев, подача и... Мяч пролетает, но там как раз таки и находился никем не прикрытый защитник Ордабасы. И такое ощущение, что он просто-навсего по мячу не попал. Да, так и произошло. 23-й номер, Ринат Абдулин. Ну и такое бывает все-таки от газона, отскок. Здесь, конечно, сложно было как-то под него подстроиться. Но в любом случае... Возможность была сейчас забить мяч после розыгрыша стандарта, но его не случилось. Сергей Хижниченко, 91 номер. И Бойченко от своих ворот. 5 минут с учетом паузы, конечно же, будет добавленное время. Все-таки потребовалось определенное время для того, чтобы Гафуржан Сюмбаев покинул поле. Ну и там еще и споры были, разговоры. Самое главное, на мой взгляд, сейчас табулу не спешить. Все-таки в распоряжении еще 45 минут впереди. И если команда хочет реализовать вот это численное преимущество, то, наверное, делать это с холодной головой, поскольку сейчас в концовке первого тайма, наверное, уже нужно думать о том, о перерыве, о разговоре с тренером. И о том, какой будет план на вторую половину встречи. Но чуть раньше, до того момента, когда здесь пытался обработать мяч игрок Ордабасы, ну а чуть раньше случился фол со стороны хозяев поля. И вот так Дмитрий Мирошниченко в касание попытался выполнить передачу, но в любом случае аут в пользу гостей. Подвела сейчас техника обработки игрока под номер 81 Томаша Шимковича. Ордабасы тем временем переходит на чужую половину поля. Азат Нургалиев, падение, и Антонов показывает на точку, если я не ошибаюсь, ну, примерно один в один та же точка, с которой Мардан Толебек забил сегодня первый мяч в этой встрече. И вновь 17 номер у мяча. Мардан Толебек. Попытка номер два. Вот сейчас, наверное, Владимир Логиновский как можно... доступно, и сейчас наверняка он уже успел подбежать, сказать игрокам, чтобы они не расходились, как это получилось в самом начале первого тайма, после того, как Мардан Толебек забил мяч. Ну давайте, если сейчас залетит, то... И вновь мяч задевает сейчас стенку, но уже... От стенки мяч за пределами поля оказывается. А в первом эпизоде, в начале первого тайма, если кто-то пропустил этот эпизод, то как раз-таки мяч с этой точки залетел в ворота после того, как игроки, которые находились в стенке, разошлись. И мяч пролетел сквозь эту самую стенку. Вновь подает Мардан Толебек от углового флажка. Опасно, опасно сейчас штрафной.
Костанайского Тобола, там кому-то досталось. Было ли рассечение, отсюда пока что не видно. Но при такой борьбе, знаете, в футболе частенько бывает. Так что, я думаю, не стоит как-то такое внимание заострять на этом эпизоде. И здесь, ну, никто не смог просто выскочить, да и подправить мяч в ворота. Естеріңізге сала кетеміз, бұл кездесудің 5-ші минутында Мартан Төлебек есеп ашса, 22-ші минутта Шымкевичке нәтижен теңестірудің мүмкіндігі болған қостанайлықтар бұл кездесу барысында өздерінің осы 2016 жылы Қазақстан премьер-лигасында өз ықпаларын алғашқы голдарын жіберіп алған болса, Ғафыржан Сүйімбаев қатарынан 2-ші турда шымкенттіктердің ойыннан қуылған футболшы дәрежесіне ие болды. Ғафыржаннан бұрын Талдықорғандағы Жетісуға қарсы өткізілген кездесуде Қазақстан жастар құрамасының футболшысы Еркебұлан Тұңғышбаев ойыннан қуылып, бүгінгі матчқа қатысу құқығынан айырылған болатын. Міне осындай статистика. Ал кездесу барысына тоқталар болсақ, сол Еркебұлан Тұңғышбаевтың Жетісуға қарсы өткізілген кездесуде ойыннан қуылуы Мардан Төлебектің бүгін осы чемпионатта алғаш рет негізгі құрамға ілігуіне жол ашқан. Мардан бапкердің мұндай сенімін айып соққысын әдемі орындап ақтай білгенімен қостанайлық команданың ойыншылары да лайықты жауап қайтара білді. Ойын расында да осы турдың басты кездесуі деген дәрежеге лайық деңгейде өтіп жатыр. Ойынның негізгі уақытына қосымша 1 минут қосылыпты. Қазірше таблодағы көрсеткіш өздеріңіз көріп отырсыздар. 1-1. Касалица, Төлебек, Мардан, Ғафыржан Сүйімбаев ойыннан қуылғаннан кейін міне бірден сол қанатта қорғаушының міндетін атқаруға көшкен екен. Өте тәжірибелі әмбебап ойыншы. Өзінің жастығына қарамаса міне Мардан Касалицаға доба сырғанымен бұл аймақта қостанайлықтардың орталық қорғаушысы Фернандер Кассай, Орталық Африка Республикасының азаматы, допты бірден алғы шепке асырды. Ал бұл жерде Альмир Мухудиновқа қарсы тәртіп бұзылған секілді. Қостанайлықтардың ойын жүйесінде, жоқ, бұл жерде Альмир Мухудинов емес, Еворскийге қарсы тәртіп бұзылған екен. Қостанайлықтардың бүгін ойын жүйесіндегі өзгеріске де назар аударуларыңызды сұраймыз. Бастапқыда Еворский қорғаушының міндетін атқарады деген болжам болған, бірақ та қорғаныста бүгін сол қанатта Денис Главина, орталық қорғаушылар Кассай мен Дмитриенко. Ал Яворский орталық жартылай қорған шебінде, ал 17-ші номерде Дмитрий Мирошниченко оң қанатты өнер көрсетуде. Сонымен құрметті көрермендер, ордабасы мен тобылдың арасында кездесудің 1-ші таймы аяқталды. Сондай жоғары деңгейде өтіп жатқан матч. Екі команданың ойыншылары да 1-ші таймнан қанағаттанбады деген ойдамыз. Нәтиже 1-1. Сондай-ақ Сүйімбаевтың ойыннан қуылуы алаң қожайындарын сондай бір керемет ерлік жасауға жетелейді. Ал қостанайлықтар өздерінің 100%-лық статистикасына өзгеріс жасауға келсе қоюы екіталай. Бұл командада жеңісті көздейді. Бірінші айтқанда біз үшін қызық алды деп сенейік. Виктор Антонов матчтың бас төрешісі, шымкенттіктердің капитаны Азат Нұрғалиевке өзінің Сүйімбаевты не себепті ойынан қуған түсіндіруде деген ойдамыз. Капитанның төрешімен бұлай пікір алмасуына құқығы бар. Және төреші де капитан өтініш жасаған кезде капитанға болған жағдайды түсіндіруге міндетті. Сондықтан да бұл жағдайды біз әрине түсіністікпен қабылдаймыз. Бұл кездесу барысында өте қызықты шабуылдар көптеп орын алды. Ақтөбеліктердің қатарындағы ең беделді ойыншылардың бірі болған былтырғы маусымдағы Чиприан Диак қостанайлықтардың да сүйікті ойыншыларының біріне айналатын секілді алдағы уақытта. Бүгінгі кездесуде дегенмен қостанайлықтардың ең қауіпті ойыншысы бұл команданың бүгінгі матчтағы капитаны Шымкевич. Ал ордабасының сапындағы әрине ерекше назар аударуға тұратын ойыншы бұл Азат Нұрғалиев, Қазақстан құрамасының ойыншысы. Бүгінгі кездесуде
екі команда да еш аянып қалған жоқ. Екінші таймдар біз дәл осындай тамаша тартыс өтетіндігіне күмәнданбаймыз. Бұл Қазақстан Премьер Лигасының 4-ші турының аясындағы Ордабасы мен Тобылдың арасындағы кездесу. Және кездесудің бірінші таймдағы мәліметтермен таныса отырайық. Допты бақылау есебі өздеріңіз көріп отырсыздар, 56-да 44. Ордабасының бір футболшысының ойынан қуылғандығын білесіздер. Өте тартысты өтіп жатқан кездесу екінші таймда дәл осындай қызық жағдайда өтеді деген ойдамыз. Қай жерде екенімізге қарамастан, әр сағат сайын елдің қай қиырында болсаңыз да, біз адамдардың өмірін жақсартуға, қауіпсіз етуге, жарқын етуге тырысамыз. Сіз ойлағаннан да тез жеткіземіз. Халықты баспанамен қамтамасыз етеміз. Өйткені біз ұлттық әл-ауқат қорымыз. Джиу-джитсу за последние годы стал одним из самых динамично развивающихся видов единоборств в Казахстане. В связи с этим открылись немало клубов, где бразильским поединкам учится казахстанская молодежь. Клуб «Атос» – флагман казахстанского джиу-джитсу. Не зря ведь именно из этого зала вышел чемпион Европы среди ветеранов, известный отечественный спортивный функционер Айдар Махметов. Он являлся чемпионом мира по ММА, по весам карате, в том числе являлся чемпионом Европы по грэпплингу уже в то время, это 2001-2002 года. Соответственно, уже работая на, ну, условно, на больших постах в национальной компании, наверное, он себя уже не видел дальше, как бы, ну, имеется в виду карьеру в спорте. Ну, я считаю, что, ну, человек, который в свое время заслужил там условно звание мастера спорта международного класса и так далее, то есть имеет право на, как бы, такой, можно сказать, условный отдых. Тем не менее, Айдар – человек, который всегда, я говорю, то есть это зависит от того воспитания, которое он получил и в семье, и, как и до этого ранее говорил, это наш тренер по дзюдо. То есть человек с характером. Я принял участие в открытом чемпионате Европы в классе ноги, где в полуфинале встретился с хозяином турнира Микеле Гензини. Мне удалось выполнить бросок и завершить схватку болевым приемом в пределах одной минуты, после чего в финале мне противостоял бывший боец смешанного стиля ММА, бывший борец-вольник финн Юка Куйтонен, который в предварительной свои бои тоже прошел очень быстро и уверенно. И мне удалось тактически грамотно построить встречу. Не дал ему пройти себе в ноги, перехватил на удушающий и спустя некоторое время заставил его сдаться. Соответственно, завоевал золотую медаль, стал чемпионом Европы. Первым чемпионом Европы в классе ноги по основной версии IBJJF в Казахстане. Первая ракетка Казахстана Юлия Путинцева не смогла пробиться в полуфинал теннисного турнира в американском Чарльстоне. В четвертьфинале она проиграла итальянке Саре Эрани, которая посеяна под пятым номером в двух сетах со счетом 6-7. Поединок продолжался 1 час и 42 минуты. Счет личных встреч соперниц стал 2-0 в пользу итальянки. В полуфинале она сыграет с пробившейся в основную сетку турнира через квалификацию россиянкой Еленой Весниной. Другую полуфинальную пару составили немка Ангелика Кербер и американка Слоан Стивен. Стали известны чемпионы первенства Казахстана по самбо среди молодежи. В самых легких весовых категориях у девушек лучше стала Жадыра Паис, у мужчин Ержан Амитшанов. Одним из самых интересных противостояний стала борьба в весе до 68 килограммов. Здесь хозяин татами Серикбай Нагмет при поддержке родных трибун сумел победить Арнура Куатая и Слада Кургана. В других категориях чемпионками стали Лейла Ахмолда, Жания Махмудова и Арайлым Шегенова. У самбистов победителями стали Даулет Ахмед и Юсеф Курбани.
Известный казахстанский журнал «Спорт жил и здоров» стал инициатором акции показания почести и уважения ветеранам спорта. В рамках мероприятия объездить все уголки нашей страны и разыскать бывших спортсменов и тренеров, которые внесли свой вклад в развитие спорта в Казахстане. Первой точкой в акции стал город Талгар. Здесь не оставили без внимания Анатолия Никифорова, Кенжибека Омирбаева и Селика Курахпаева. После награждения ветеранов спорта стартовал отборочный этап «Казахстан БРС». За звание сильнейшего боролись 24 спортсмена из 11 сельских округов. Чемпионом стал Курал Сламалиев из поселка Нура. В Астане стартовала 8-я летняя спартакиада школьников и учащихся колледжа Казахстана по кикушинкай карате. Стоит отметить, что этот вид восточных единоборств впервые включен в программу спартакиады и вызвал большой интерес у каратистов. В столицу собрались команды из 10 регионов страны, это около 300 спортсменов. Вначале мы, конечно, утвержденную программу, там добавление, это есть определенные моменты, но тем не менее, уступая их настойчивости, уступая их аргументам, которые они говорят о том, что данный вид спорта динамично развивается во всех регионах, вот, и для более, так сказать, поднятия уровня данных соревнований, они убедительно просят включить. Мы это рассмотрели вопросы и приняли решение все-таки дополнительно включить в программу спартакиады этот вид спорта. Награды спартакиады разыгрываются в 8 весовых категориях, как среди юношей, так и среди девушек. По словам тренерского штаба сборной, по итогам соревнований будет сделан отбор на второй чемпионат мира среди детей и молодежи, который пройдет летом в Астане. Это первая спартакиада в Казахстане, поэтому вот я счастлив, что здесь оказался. Здесь очень достойные соперники, очень много городов приехали. Вот. За первое место, конечно, борьба будет. Мы будем стараться, всем удачи. Это большое достижение для нашей организации в целом. Я думаю, что вот этот совместный проект с Министерством образования и науки, он даст большое как бы развитие в целом массового вида спорта, как кикушинкай карате. Сегодня, если нас занимается 18 тысяч человек, я думаю, что теми возможностями, которые сейчас нам дадут доступности залов в школах, я думаю, мы это гораздо быстрее увеличим. Я думаю, что через 2 года мы уже будем иметь, наверное, 20 тысяч человек занимающихся. Спорт арнасында үлкен футбол. Ел чемпионы Астана Тараз клубына қарсы кездесуде өз жанкүйерлерін жеңіспен қуанта ала ма? 9 сәуір тікелей эфирде Астана Тараз ойыны тек біздің арнада. Ағылшын премьер лигасы 10 сәуір тікелей эфирде. Тоттенхэм, Манчестер Юнайтед. Қазспорт, жеңіске бірге жетейік. Қазспорт арнасында футзал бәсекесі. Әлем чемпионатының жолдамасы сарапқа салынар жауапты кездесу. 12 сәуір. Тікелей эфирде Қазақстан, Польша. Сын сәтте біздің командаға жанкүйер бол. Бір мемлекет, бір мақсат. Біздің күшіміз бірлігімізде. Біз Қазақстанға сенеміз. Біздің болашағымыз біздің қолымызда. Қазспорт. Жеңіске бірге жетейік.
Сонымен құрметті көрермендер, тікелей эфирдегі жұмысымыз ары қарай жалғастырамыз. Бұл Шымкент қаласы Қажы қанатындағы орталық стадион. Қазақстан премьер-лигасының 4-ші турының аясындағы Шымкенттік ордабасы мен Қостанайлық тобылдың арасында өтіп жатқан матч. Бірінші тайм 1-1 есебімен аяқталды. Кездесудің 5-ші минутында Мардан Төлебек есеп ашса, 22-ші минутта Томаш Симковичке нәтижені теңестірудің мүмкіндігі болды. 39-ші минутта Ғафуржан Сүйімбаев төрешімен дауласқаны үшін алдымен ескерту қағазын алып, содан кейін ойыннан қуылды. Ал онлайн турнир кестесіне көз жүгіртер болса, қостанайлықтардың қазір біз 3-ші орында келе жатқандығын көреміз. Ал көш басында павлодарлық Ертіс 3 ойында 3 жеңіске қол жеткізген команда гол айырмасы бойынша айқын басымдыққа ие. Бұл маусымда дәл қазіргі минуттарда сіздер тікелей эфирдегі ойынды тамашалап отырсыздар. Өз ақпасына гол жібермеген бір ғана команда қалды. Бұл павлодарлық Ертіс. Себебі бүгінгі кездесудің 5-ші минутында қостанайлық тобылдың қақпасына Мардан Төлебек алғаш рет Премьер-лиганың аясында ордабасы негіз құрамына осы маусымда ілігіп отырған жартылай қорғаушы алғашқы гол соққан еді. Бүгінгі кездесуде осындай көптеген статистикалық мәліметтер салыстыратын болсақ, шын мәнінде де Қазақстан Премьер-лигасының биылғы маусымның қызықты басталғандығын түсінеміз. Қатарынан екінші кездесуде Шымкенттік ордабасының ойыншысы алаңнан қуылуда. Мысалға Талдықорғандағы Жетісуға қарсы өткізілген матчта Еркебұлат Тұңғышбаев кездесуді басқалардан ерте аяқтаған болса, міне бүгін Ғафуржан Сүйімбаев үшін бұл кездесу матчтың 39-ші минутында аяқталды. Дмитрий Алексеевич Огай, сіздер назарларыңызда. Қостанайлық тобылдың бас бапкері, еліміздегі білікті футбол мамандарының қатарынан саналатын Огай қазірше алаң жиегінде жиі бой көрсетер емес. Ал Шымкенттік ордабасының бас бапкері Бақтияр Даниярұлына келетін болсақ, жергілікті маманға қазір екінші таймда ойын жүйесіне өзгеріс енгізуге тура келеді. Себебі бұл команданың қорғанысындағы бір футболшының матчтан қуылуы әрине ұжымның жоспарын айтарлықтай өзгеріс енгізуге мәжбүрлейтіндігі анық. Сонымен Қазақстан Премьер-лигасының 4-ші туры ордабасы мен тобылдың арасындағы кездесу. Назарларыңызда Сергей Хижиченко, қостанайлық тобыл мен Қазақстан құрамасының ойыншысы және Томаш Шимкович. Томаш, естеріңізге сала кетеміз, бұл кездесудің 22-ші минутында өзінің осы чемпионаттағы 2-ші голын соққан. Және Орталық Африка Республикасының азаматы Фернандер Кассай бүгін орталық қорғаныс шебінде. Ал Мардан Төлебек биыл негіз құрамға алғаш рет іліккен жартылай қорғаушы, бірден гол соғып көзге түсті. Юнозович пен Абдулин ойын жағдайын қызу талқылау үстінде. Енді қос команданың футболшыларын сіздерге тағы бір мәрте таныстыра кетсек. Қостанайлық тобылдың ойыншылары қақпада бірінші номерде Владимир Лагиновский, қорғаныстағы футболшылар сол қанатта үшінші номерде Денис Главина, хорватиялық легионер орталық қорғаушылар 4-ші номерде Фернандер Кассай және 8-ші номерде Виктор Дмитриенко және оң қанатта қорғаушы Дмитрий Мирошниченко. Орталық жартылай қорған шебінде 23-ші номерде Сергей Еворский және 77-ші номерде Әлмир Мухудинов, шабуылға жақын 22-ші номерде орталық жартылай қорған шебінде Чиприан Диаконер көрсетеді. Шабуылдың сол қанатында 7-ші номерде Тимур Досмағанбетов, оң қанатында 81-ші номерде Томаш Шимкевич және өткір шабуыл өтінде 91-ші номерде Сергей Хижниченко. Бұл команданың бас бапкері Дмитрий Огай, матчтың бас төрешісі Виктор Антонов. Алғашқы ысқырықты шалуға дайын. Енді сіздер шымкенттіктермен танысасыздар. Все ждут сигнала вот этого человека. Это Виктор Антонов, главный арбитр сегодняшней встречи. И состав ордабасы, хозяева поля. Форма у них синего цвета. Для тех, кто только что к нам присоединился. И тобол в форме белой сегодня играет у ордабасы. В воротах номер 1 Сергей Бойченко. Номер 22 Абдулай Диакате, номер 6 Доминик Чатто, 9 Филипп Касалица, 87 номер Александр Симчевич, 15 Бронислав Трайкович, 28 Эдин Юнузович и 23 номер это Ренат Абдулин, 7 номер Азат Нургалиев и 17 Мардан Толебек.
Ну и в первом тайме выступал с первых минут номер 5 Гафуржан Сюмбаев, но еще до перерыва он был удален с поля. Главный тренер Ордабасы Байсеитов Бахтияр. И сейчас мы видим, что Досмагамбетов с мячом делает передачу. В касание стеночка классическая не проходит, поскольку здесь защитники вовремя включаются в борьбу и уже мяч за пределы поля уходит. Сергей Бойченко в первом тайме, если не считать пропущенного мяча, больше, наверное, таких серьезных моментов с его участием мы не видели. Единственное, что удар можно вспомнить 22 номера Юана Дяк, который наносил удар, но этот удар накрыли центральные защитники. Так что вторую половину встречи Тобол играет, имея на одного игрока больше. Еще одно нарушение правил в самом начале второго тайма. Кто же на газоне? Пострадавший. Ну а там номер 9. Филипп Касалица в составе Ордабасы. Именно он нарушал правила. Хотя, на его взгляд, ничего криминального в действиях здесь не было. Хотя мы видим, что контакт-то был в любом случае, не сам по себе. Рухнул на газон Дмитрий Мирошниченко. Перевод мяча на фланг. Дяк. Мешает ему Толюбек активно. И в итоге аут зарабатывают подопечные Дмитрия Огая. Мирошниченко в касание. Здорово. И аут. Нет, углового не будет. Аут в пользу гостей. Томаш Шимкович за боковой. Открывается здесь Иоанн Дяк. Ну и защитники Ордабасы выбивали мяч из своей штрафной прямо на соперника. В итоге мяч приходится... Ну и все, на этом завершается атака Тобола. Напомним, что это четвертый тур. Казахстанская премьер-лига по футболу. До начала этого матча в турнирной таблице Тобол и Ордабасы располагались по соседству. Костанайский коллектив на третьей позиции. Команда из Шымкента на четвертой. Здорово действует девятый номер Филипп Касалица. Борьба за мяч и штрафной. Штрафной назначает Виктор Антонов. Азат Нургалиев держит мяч. Именно он здесь боролся. Уступал он в росте, конечно же, центральному защитнику костанайской команды. Но в итоге фол зарабатывают хозяева поля. И вновь у мяча 17 номер Мартан Толебек. Складывается ощущение, что именно Мардан является таким штатным исполнителем всех штрафных. Но, по крайней мере, с этой точки, когда нужно нанести удар левой ногой. В сегодняшней встрече Мардан Тулебек уже забил со стандарта. Была у него вторая попытка в первом тайме. Удар, но здесь, наверное, мог особо и не напрягаться голкипер костанайского коллектива Владимир Лакиновский, поскольку мяч очень и очень прилично выше ворот полетел. Так что это уже третья таким образом попытка в сегодняшнем матче Мардана Толебек. Одна из них оказалась результативной. Еворский өз командасының шабуылын оңына тарқылы жалғастыруға тұрысып көрген. Дмитриенко, Касай, Яворский, Сергей асырған допқа сол ғанаттан Досмағамбетов жетуге тұрысқан. Бүгін Главина мен Досмағамбетовтың сол ғанаттан шабуылға белсенді араласуы өз жемісін кездесудің 22-ші минутында бергенін білесіздер. Ал шымкенттіктердің ойыншылар құрамында Ғафыржан Сүйімбаев,
матчтан қуылғаннан кейін ешқандай өзгеріс болған жоқ. Бірақ футболшылардың ойындағы атқаратын міндетіне өзгеріс енгені анық. Диакате, Абдулай допты Нұрғалиевке қалдырды. Чатто. Семчевич, міне Чатто. Ал бұл жерде Еворский Чаттоға қарсы тәртіп бұзды әрине. Виктор Антоновқа бұл матчтағы жауапкершілік аса маңызды. Ғафыржан Сүйімбаевты матчтан қуған кезде әрине арбитрдің бірінші кезекте футболдың ережесіне жүгінгендігі анық, себебі қанша қызба мінезді болса да ойыншының ешкімге тіл тигізуге қақысы жоқ. Бірақ дегенмен жанкүйерлердің факторын да есептеу қажет, себебі матч Шымкентте өтіп жатыр. Сондықтан да жергілікті команданың ойыншысын матчтан қуу бұл үлкен жауапкершілікті талап ететін жағдай. Бірақ та қазірше екі команданың ойыншылары да бапкерлер де болған жағдайды дұрыс қабылдады. Сол үшін де әрине біз бірінші кезекте қос команданың бапкерлеріне және ойыншыларға жоғары баға беруге тиіспіз. Дмитриенко, Главина, Главинаға қарсы Нұрғалиев. Лавина тымалысқа ұзап кете алған жоқ. Тимур Досмағамбетовтің де өзінің қорғаныстағы әріптесіне көмекке келу әрекеті аса сәтті бола қоймады. Қостанайлықтар асықпай жүріп арба мен қоян алуға ниетті деп айта алмаймыз, бірақ та қонақ команданың ойыншыларының қимылынан біз бір бейғамдықты байқаймыз. Қостанайлықтар баппен қимылдап бір ойыншысы кем қарсыластың қателігін дәл басуға ниетті секілді, бірақ өздерінің бұл тұрғыдағы жағдайлардың қиын екендігін түсінетін шымкенттіктер бұл кездесудегі өздерінің екінші голын салу үшін барын салуда. Мардан Төлебек, Ғафуржан Сүйімбаев ойыннан қуылғаннан кейін сол қалада қорғаушының міндетін атқаруға кірісті. Бұл дегеніміз әрине шымкенттіктердің шабуылдағы әлеуеті айтарлықтай төмендеді дегенді аңғартады. Бірақ та Мардан Төлебектің қандай еңбекқор ойыншы екендігін күллі Шымкент біледі. Сондықтан да қорғанысқа қазір шалаңдаудың ешқандай қажеттілігі жоқ секілді. Ордабасының алдындағы мақсат қалайда екінші гол соғу, сондай тамаша бір ұтылыс болған, бірақ та қапталдағы төреші Азаттың ойыннан тыс қалғанын анықтаған секілді. Және Лакиновский Азаттың жарақат алмағанына бірінші болып көз жеткізді. Азат Нұрғалиев, Қазақстан құрамасының ойыншысы, Тбилисидегі Грузия құрамасына қарсы өткізілген кездесуде біздің команданың голын соққан футболшы, Қазақстан Премьер Лигасындағы кездесуде де өзінің клубтық командасына көшбасшы болуға тырысуда. Дмитриенко мен Главина бірін-бірі түсінген жоқ. Бұл аймақта сондай-ақ хорватиялық футболшыны оның отандасы Един Едозович өз бақылауына толықтай алған секілді. Міне, өздеріңіз көріп отырсыздар, Денис Главина бүгін сол қанатта және өзінің отандасына қарсы кездесуде Един Едозович те мейлінше басым қимылдауға тырысады. Семчевич, міне, қос хорватиялық футболшы Главина мен Едозович. Нұрғалиев, ал бұл жерде Еворский Нұрғалиевке қарсы тәртіп бұзды ма? Төреші қандай шешім шығарады? Біздің ойымызша аут қана болатын секілді. Семчевичтің белсенуіне кезек. Александр. Допты мейлінше Лакиновскийдің айбалаңына дәл жеткізуге тырысады. Семчевич асырған допқа бірінші болып жеткен қостанайлық футболшы Ренат Абдуллин сәл үлгере алмай қалды. Енді қарсы шабуыл ұйымдастыруға ниетті Тимур Досмағамбетовке қарсы бұл жерде тәртіп бұзылған секілді. Және Виктор Антонов матчтың бас төрешісі тобыл ойыншыларына айып добын орындауға рұқсат береді. Бұл жерде Досмағамбетов емес Шымкевич екен. Кездесудің 55-ші минуты, есеп 1-1. Double
перешел на чужую половину поля. Правда, здесь с мячом долго не задержались подопечные Дмитрия Огая, поскольку совершили ошибку в передаче. И ордабасы за счет несколько точных передач добрался до середины поля. Но и правда здесь быстро пройти эту часть поля не получается. Мардан Толебек. Ничего не остается, как подключать Сергея Бойченко, поскольку зажали там на фланге атакующего полузащитника ордабаса. Гости. Жестко, но по правилам. Играют хозяева поля. Нургалиев подключает партнера, но здесь передача на ход не получилась. В итоге вот этот эпизод показалось. Антонов оставил без внимания, но все-таки нарушителя он награждает желтой карточкой в этой ситуации. Дмитрий Мирошниченко фолил. Ну и можно особо не ругать игрока ордабасы, который мяч сейчас не смог обработать, поскольку штрафной Виктор Антонов назначает. Жумаскалиев. Вместо кого должен появиться? И мы видим, что мяч за пределами поля оказывается. Альмир Мухутдинов, человек, наверное, главный претендент на то, чтобы покинуть поле. Из-за боковой. Хозяева поля очень приличный такой вброс руками. Ну и там кому-то по голове достается. Ну а мы же ждем появления Жумаскалиева. Сейчас наверняка вот этой паузой воспользуется Виктор Антонов. Жумаскалиев по-прежнему у кромки поля находится. Юнузович. Досталось именно ему по голове. Ну и можно продолжать. По-прежнему Жумаскалиев ждет своего шанса, своего момента, когда выйдет на поле. Вот сейчас в три паса и уже на фланге оказались гости в штрафной. Очень уверенно ставит корпус Бронислав Трайкович. И вновь нарушение правил. Да, в отличие от первой половины встречи, я думаю, вы обратили внимание, во второй вот какая-то такая нервозность присутствует. Очень много нарушений. В отличие от начала первого тайма, во второй половине встречи совсем другая картина. И 77 номер, да. Альмир Мухутдинов. По большому счету, ничем сегодня особо не запомнился этот футболист в составе костанайского Тобола. И поэтому вот такая своевременная замена со стороны главного тренера гостей Дмитрия Огая. И Нурбол Жумаскалиев. Ну, ему шанс предоставил главный тренер. Оставшееся время посмотрим, как себя сможет проявить. Өздеріңізге белгілі, Нұрбол ұзақ емделіп енді ғана Қатарға қосылып отыр. Тәуелсіз Қазақстан чемпионаттарының тарихындағы үздік шабуылшы 2000-ші және 2015-ші жылдарға есепке жүгінетін болсақ, осы қатысқан 432 кездесуде Нұрбол Қазақстан біріншілігінде 161 гол соғып мергендер көшінің бірінші орнына шыққан өте атақты футболшылардың бірі. Қазақстан құрамасының тарихындағы ең беделді, ең сондай ықпалды футболшылардың бірі. Міне бүгін ұзақ емделуден кейін Қатарға қайта оралып отыр. Естеріңізге сала кетеміз, Нұрбол Жұмасқалиев Ақжайыққа қарсы өткізілген кездесуге алғашқы минуттан қатысқан. Содан кейін бұл футболшы Шахтер қарсы өткізілген кездесудің шамамен 60-шы минутының аяғында алаңдағы орны Хиниченкоға босатқан.
денсаулына байланысты дейді білетіндер. Міне бүгін Нұрбол кезесудің 28 минутында ойынға қосылып отыр. Қосаралық команданың нағыз капитан, нағыз көшбасшысы 2010 жылғы Қазақстан чемпионы. Бір жыл Астананың сапында өнер көрсеткені болмаса, негізінде Нұрбол Оралдың тумасы болғанына қарамастан осы Қостанай футболымен біте қайнасып кеткен есімдердің бірі. Нұрбол Жұмасқалиев Қатарда, ал шымкенттіктер бұрыштама добын орындайды. Кезінде Нұрболмен бірге осы қостанайлық тобылды өрге сүйреген футболшыларының бірі Азат Нұрғалиев енді өзінің бұрынғы командаласына қарсы. Қостанайлықтардың қарсы шабуылы, міне Нұрбол. Капитан асырған допқа бірінші болып оң қанаттан жеткен Диак. Міне румыниялық ойыншының қақпаға бағыттаған добын Бойченко қайтарып үлгерді. Ал Диак Ате әрине өзінің қорғаныстағы әріптестеріне реніш білдіруде. Расында да Диак Атеге бұл жерде Диактың допты қабылдап қана қоймай қақпаға соққы бағыттауға мүмкіндік бергені бұл қорғаушыларға үлкен сын болатын жағдай. Және Нұрболдың ойынға қосылуымен тобылдың шабуыл жанданып сала берді. Тағы да бір қауіпті шабуыл стандарт, бірақ бұл жола Кассайға дәлдік жетіскен жоқ. Шымкенттегі Қажымұқан баба Мұңайтпасұлы атындағы орталық стадион. Қазақстан премьер-лигасының 4-ші турында басты кездесу Ордабасы мен Тобылдың арасындағы матч. Кездесу статистикасы 57-43 бұл допты бақылаудың есебі. Ал бізге статистикалық мәліметтерді беруші Sports.kz республикалық порталы екендігін естеріңізге сала кетеміз. Және бұл Қазспорт арнасын осы сенбіге жоспарланған Қазақстан премьер-лигасының аясындағы жалғыз көрсетілімі емес. Дәл осы ойыннан кейін сіздер Астана аренада өтетін қазіргі Қазақстан чемпиондары мен Тараз футбол клубтарының арасындағы ойынды да тамашалай аласыздар. Абдулин, Төлебек, бірақ Касалица допты қабылдап үлгер алған жоқ. Міне Мартан Төлебек. Бүгінгі кездесудегі шымкенттік команданың Азат Нұрғалиевпен бір қатардағы үздік футболшысы. Алаң қожайындарының қатарында үздік ойыншыны ата десе, таңдау бірінші кезекте осы Мардан мен Азатқа түсетіндігі анық. Сондай ақ Диак Атенді мақтап қоюға болатын шығар. Былтыр Атырау футбол клубының сапында өнер көрсеткен бұл сенегалдық орталық жартылай қорғаушы қостанайлықтардың соңғы шабуылы кезінде өз қақпасын қауіпті шабуыл кезінде құтқарып қалған еді. Абдулин, бірақ та Виктор Антонов Ренатқа дәрігерлік көмек көрсетілу қажет емес деп шешті. Ренат ары қарай матчты жалғастыруға тиіс. Неге төреші ойыншыға дәрігерлік көмек қажет емес деп шешті деген кезде әрине біз алаңға ойыншының шығуы, дәрігерлердің шығуы тек төрешінің шешімінен ғана кейін ғана мүмкін болатындығын айта кетейік. Әлемдік футболдың тәртібінде солай көрсетілген. Кассай, орталық африкалық футболшы, допты қақпашыға қайтарып берді. Лагиновский, бір ойыншысы артық болса да қазірше қосаралықтарға екінші тайым барысында тек Нұрбол Жұмасқалиевтің қатысуымен бір жақсы шабуыл ұйымдастырудың мүмкіндігі болды. Ал Тимур Досмағанбетовке келер болсақ, бұл футболшы бірінші таймдағыдай аса белсенді емес. Осы Главина мен Досмағанбетовтің қатысқан шабуылы Шимковичтің жауап гол соғуына алып келгендігін білесіздер. Шымкенттіктердің тағы бір шабуылы, міне Кассай өз орнында, ал бұл жолы Диакетаға қарсы тәртіп бұзылған екен, және Абдулай Ордабасы футболшыларына айып добын орындауға мүмкіндік сыйлады. Виктор Антонов назначает штрафной, 66-я минута. Встречи, оба наставника на ногах, в том числе и Байсеитов Бахтияр, главный тренер Ордабасы. Азат Нұрғалиев. Удар и мяч залетает! Мяч залетает в ворота! 22-й номер в составе Ордабасы Абдулай Диакате. Ну а был ли сам удар? Очень такой интересный.
случае, если даже говорить о какой-то удаче, то фортуна была на стороне шымкентской команды. Арине, шымкенттіктер бұл жерді Абдулайяны құттап қоюға құқылы. Я, Абдулайя баспен бағыттаған топ қостанайлық қорғаушының қолына тиіп, қақпаға еніп кеткен екен, автогол есептелуі мүмкін дегенмен, бұл гол үшін Шымкент бірінші кезекте Диакатен құттықтауға тиіс. Да, если и запишут на Диакате, я думаю, не будет ошибки. Yeah. Все-таки это тот эпизод, когда игрок атакующей команды в этой ситуации делал все, чтобы подстроиться. Сонда я вас айп добан белгилеу гэдэ Диакатэн сэвэ полгандагам блэсэдер. Ну и тем более, да, вклад в его, его вклад в этот гол очень велик. Так что 2-1, Ордабасы уже во второй раз в сегодняшнем матче выходит вперед. И не будем забывать, уважаемые телезрители, Ордабасы играет в меньшинстве после удаления Гафуржана Сюмбаева. Ну и таким подарком пока что Костанай никак не может воспользоваться. Костанайский коллектив под названием «Табол» нам показывают вновь автора мяча Абдулая Диакате. Хотя, возможно, по окончанию этого матча изменится фамилия. Возможно, запишут и автогол на имя игрока. «Табола». Жумаскалиев с левого фланга оказывается. Зарабатывает он корнер. И давайте посмотрим на статистику к этой минуте. 5 угловых сегодня заработал Табол. И сейчас это мог бы стать 6-й корнер, но все-таки штрафной был назначен. А если говорить об угловых, то у Ордабасы всего лишь 2 корнера в сегодняшнем матче. Шимкович у мяча. Капитан Табола. Удар не получается, хотя подключали здесь партнеры. Скидка Жумаскалиева. Иоанн Дяк. Но сейчас, наверное, только Владимира Логиновского, голкипера Табола, нет на половине поля Ордабасы. Всей командой сейчас перешли в атаку гости и Сергей Яворский. Последним покидает штрафную площадь. Еще одна замена будет в составе у Табола. Но если в первом случае мы могли предсказать, кто покинет, но сейчас будем свои версии предлагать, кто же сможет сейчас отправиться раньше остальных отдыхать. Яворский не рискует. 23-й номер Табола. Пас в центр. Прессинг. Прессинг со стороны Доминика Чатто. Длинная передача на левый фланг. Укрощает здесь мяч. И нет, это попытка, конечно же, в штрафную на именно в ту зону, где находились сейчас партнеры. Денис Главина прорвался, а по левому флангу неплохо. Но вот в последний момент сделать выверенную передачу в штрафную не получается. Сергей Бойченко мяч неспешно устанавливает. Ну и мы ждем, кто же появится у Табола во втором тайме из свежих игроков. И Байситов Бахтияр, главный тренер Ордабасы, пока что не торопится. Ну и вот коллега подсказывает, что наверняка Иоанн Дяк уйдет с поля раньше партнеров по команде. Жумаскалиев. Перевод мяча направо. Шимкович. Открывается здесь под него Иоанн Дяк. Здорово. Движением ложным ушел от сразу двух игроков, но уже в последующем ошибается. 22-й номер. Неточной передачей. Но не будем забывать, мы уже об этом говорили. Сезон едва-едва начался, так что вот такие ошибки будут присутствовать, не без них. И Бойченко удар от ворот. Сонымен Шымкент команда 2-2 есебімен алда. Бұл кездесудің 66-шы минутында Абдулай Диакате соққан гол. Бүгінгі кездесудің тартысты өтіп жатқанының бірден-бір дәлелі. Әрине, біз Диакатаның бұған дейінде гол соғалатындығынан
хабардар болғанбыз. Тек қызығы сол, кездесудің 66 минутында сенегалдық көзге түскен кезде шымкенттіктердің бір ойыншысы кем болатын. Және сол айып добын белгілеуге Диакатаның өзі себепкер болғандығы өздеріңізге белгілі. Хижниченко Шымковичке допты қалдыруға тырысқан. Және Нұрбол Жұмасқалиевтің ойынға шығуы, әрине, егер Константин Дудченко ойынға шығуға тиіс болса, бірінші кезекте Диактың орнын басуға тиіс. Шымкенттіктердің қатарында футболшы алмастырылады. Бағдәулет Қожабай матчқа шығуға дайындалуда. Және Бағдәулет матчта 9-шы номермен ойнаған Филипп Касалицаның орнына шықпақ. Филипп, естеріңізге сала кетемін, бұл кездесуде өткір шабуыл өтінде бастаған. Содан кейін матч барысында черногориялық шабуылшы сол қанатқа ойысқан. Бұл дегеніміз Мардан Төлебек бүгінгі кездесуде үшінші позицияға көшеді деген сөз. Алдымен бұл футболшы оң қанатта жартылай қорғаушы міндетін атқара кіріскен. Содан кейін кездесу барысында Ғафуржан Сүйінбаевтың матчтан ерте кетуі себепті де Мардан сол қанатта қорғаушы міндетіне кіріскен. Және Бағдәулеттің алаңға шығуымен сөз жоқ, енді Мардан сол қанатта қорғаушы міндетін енді сол қанаттағы жартылай қорғаушы міндетіне ауыстыруы ықтимал. Бірақ қалай болғанда біз тек болжаумен ғана шектелеміз. Қазірше айтарымыз, қостанайлықтар жауап қайтаратын тамаша мүмкіндікке ие. Міне Бойченко өз орнында. Соңғы минуттарда Диак қостанайлықтардың сапындағы ең қауіпті футболшы. Сондықтан да Дмитрий Алексеевич Огайдың Диакты емес, айталық, орталық жартылай қорғаныс шебіндегі Яворскийді алмастыруға шешім қабылдауы ықтимал. Себебі дәл қазіргі уақытта қостанайлықтарға шабуылды күшейту қажет. Кездесудің 72-ші минуты өтуде. Мирошниченко, Чатто, бірақ Чатто допқа жете алған жоқ. Міне Диаката қорғаныстағы әріптестерінің қатарында. Хижниченко, Хижниченкоға қарсы Абдулин, Ренат, Сергей тоқтата алған жоқ. Бірақ та Диаката. Біз осы репортаж барысында шымкенттіктердің қатарында үздік ойыншы атағына екі футболшының үміткер екендігін айтқанбыз. Бұлардың бірі сөз жоқ Азат, екіншісі Мардан Төлебек болса. Енді үздік атағына басты үміткер Диакате Абдуллай тек қана қорғаныстаған емес, сонымен қатар шабуылды да өте жақсы ойын көрсетуде бүгінгі кездесуде. Табылуға назар аударыңыздар. Ал Константин Дудченко өзінің ойынға қосылар сәтін асыға күтуде. Константин Дудченко бұл маусымдағы Қазақстан Премьер Лигасының үздік шабуылшыларының бірі. Естеріңізге сала кетейін, бұл украиналық футболшы былтыр павлодарлық Ертістің сапында өнер көрсеткен. Ал биыл Константин Ақжайыққа қарсы өткізілген кездесуде өз командасының осы маусымдағы алғашқы голын соққан. Міне біз болжағандай ақ Диак емес, Дудченко кездесу барысында 7-ші номермен өнер көрсеткен Досмағамбетовтің орнына шығыпты. Қазақстан Премьер Лигасының ресми сайтында бұл ойыншы 14-ші номермен көрсетілгенімен Қазақстан Премьер Лигасында 40-ші номермен өнер көрсетуде. Сондықтан да аз кем түсініспестік болуы ықтимал. Константин Дудченко былтыр Ертістің сапындағы ұлттық біріншіліктегі үздік шабуылшылардың бірі, биыл міне қосаралық тобымен бірге жүлделі орынға ілігуді көздейді. Касай Фернандер допты қанатқа жеткізді. Дудченконың ойынға қосылуымен шабуылдағы әлеуеті артып сала берген қостанайлықтар енді ойынның қалған бөлігін толығымен алғы шептегі осы қос шабуылшы Хижниченко мен Дудченкоға доп асырумен өткізетіндігі анық. Шымкенттіктер бір ойыншысы кем болғанына қарамастан есептегі басымдыққа ие. Міне ортада Нұрболға доп жетпей қалды. Юнозович, Юнозовичке қарсы Яворский, Симчевич. Бағдәулет Қожабай шартты тұрғыда қорғаныста ойнайды дегенмен екінші номердегі футболшыны біз көбінесе орталық шептен көріп отырмыз. Не Жұмасқалиев, Главина. Главина сол бірінші таймның 22-ші минутындағы секілді
қарсыстың ойын алаңына допты дәл асыруға тырысқан, бірақ та Синчевич бұл жолы хорваттың көзге түсуіне мүмкіндік берген жоқ. Шимкевич осы алтардың бұл кездесудегі қазірші жалғыз голдың авторы. Бұрыштан мадобын орындайды. Диакате тағы да өз орнында. Жұмасқалиев, Шимкевич, Томаш асырған доп қостанайлық футболшылардан әлдеқайда биік кетті, алаң сыртына шығып кетті. Кездесудің 75-ші минуты, Ордабасы мен Тобылдың арасындағы матч. Қазақстан Премьер Лигасы 4-ші тур. Бүгінгі кездесуде жеңіске жетер болса, шымкенттік команда турнир кестесіндегі таза 3-ші орынға шықпақ. Команда өзі қатысқан бұған дейінгі үш кездесудің екеуінде жеңіске жеткен. Мардан Төлебек бұл матчтағы алғашқы голдың авторы. Допты Диакатеге жеткізуге тырысқан Жұмасқалиев. Нұрбол ортада Тутченкоға пас. Хижниченко оң қанаттан шабуылға алғаш рет араласып отырған Мирошниченко бұл кездесу барысында. Бірақ та Ренат Абдуллин өз орнында. Опасно могло получиться, вот такие эпизоды частенько случаются, сейчас мог вполне возможно срезать мяч в свои ворота Абдуллин, но этого не случилось, вот такой несогласованный эпизод голкипера и защитника. Диакате сегодня хорош не только в нападении, да, именно он сделал все для того, чтобы случился тот стандарт и постарался, чтобы игрок костанайского Топола срезал мяч в свои ворота. Вот удар наносит здесь беспрепятственно. Почему-то вышедший на замену 40-й номер в составе костанайской команды Бойченко наверняка должен высказать своим защитникам, поскольку без опеки оставили его в штрафной. Не будем забывать, что сегодня не только матч Ордабасы в рамках четвертого тура Ордабасы-Тобол, а также сегодня такие пары Шахтер-Иртыш, Окжитпес на выезде против Акжаика. Столичный коллектив Астана принимает Тарас. Эту трансляцию на телеканале Каспорт не пропустите. Кайрат гостит в Атрау, Актюбе дома принимает ЖТСУ. И если посмотреть на турнирную таблицу, Иртыш вместе с Астаной по 9 баллов. И эти коллективы на вершине. Тобол Ордабасы пока что по 6 баллов. Ну, если брать в учет именно тот счет, который сейчас на табло, и победу Ордабасы, то по окончанию, если с таким же результатом завершится этот матч, шымкентская команда выйдет на третье место. Ну а сейчас здесь борются на бровке. Ну и в итоге мяч от игрока костанайской команды Дениса Главина за пределы поля. Хозяева поля при таком счете, понятное дело, не торопятся вводить мяч в игру. Александр Симчевич. Требует мяча еще одного. Болельщики. Удар. Ну, все-таки, несмотря на всю плотность, которая была в штрафной, удар состоялся, но, конечно, не таким сильным и не таким точным, как хотелось бы фанатам, которые сейчас присутствуют на трибунах. И свою атаку сейчас пытается соорудить костанайский Тобол, но даже до штрафной не доходят. Но не рискуя. Надежно на Бойченко. Конечно, было бы интересно посмотреть на Бойченко или Лагиновского, если бы они какие-то трюки, как у Нойера, да, или, к примеру, Симона Миньоле в последнем матче Лиги Европы. Но, конечно, я думаю, наверное, наши голкиперы так рисковать не будут. Хотя такие трюки, наверное, все-таки болельщиков радуют. Но никак не тренеров. В штрафной сейчас очень много игроков в белой форме. Будет удар и наносит его. А в итоге
Шимкович, но оборона Ордабасы держится. Обратите внимание, сейчас все атакующие, вплоть до атакующих игроков, в синей форме, в своей штрафной или у подступах штрафной. Ну, мы видим, что сейчас Абдуллин на газоне. Диакате рядом, Бойченко. Ну и неужели травма? Огай, последнее наставление. Еще один игрок в составе Табола. И таким образом это будет третья замена и заключительная, которая имелась в распоряжении у Дмитрия Огая. Истерин Слагатемс, Болтерга, Маусумнан Киин, Косанал Тоблден Катарна, Паладарла Герцтен, Иш Оинша Аус Пельген, Булар, Уортал Коргауша Фернандер Касай, Уортал Жартла Коргауша Аласана Ндияе, Жене, Шабуша Константин Дудченко. Константин Мен, Фернандер Хазр Аланда, Украиналық екінші таймда матчқа қосылды, және екінші таймда павлодарлық Ертістен маусымаралық үзіліс кезінде Қостанайға ауысып келген. Тағы да бір футболшы алаңға шығуға дайын. Аласана Ндияе. Ндияенің кімнің орнына шығатындығы азғана уақыттан кейін анықталмақ. Жұмасқалиев. Нұрбол топты алаң жиегіне шығарып жіберді. Осы аймақтан Семчевич шымкенттіктердің тағы бір шабуылын бастауға тырысып көреді. Сөз жоқ, осы турдың басты кездесуі бұл Ордабасы мен Тобылдың арасындағы матч. Және бұл кездесу шын мәнінде де сіздердің көңілдеріңізді шыққанына сенімдіміз. Және Денис Главинаның орнына Аласана Ндияе шықты. Францияда дүниеге келген сенегалдық футболшы Денис Главина бастапқыда орталық жартылай қорғаушы болатын, бірақ та бүгін сол қанатта қорғаушы міндетін атқарды бұл хорватиялық футболшы. Және Ндияенің ойынға шығуымен қостанайлықтарында ойыншылар құрамында өзгеріс болғандығы анық. Және матч қатарынан қосылған Бағдәулет Қожабаев та бұл кездесуде ескерту алды. Бірінші тайм барысында төрешімен дауласқаны үшін Ғафыржан Сүйінбаев алдымен ескерту қағазын алып, содан кейін ойыннан қуылған. Дәл осы ойыннан кейін матчтың бастырушысы Виктор Антоновтың өз есеп қағазына не жазатындығы, не жазғандығы дәлірек айтатын болсақ анықталады. Және Ғафыржан Сүйінбаевқа қолданылатын жазанда жай белгілі болмақ. Қазір айтарымыз, Сергей Бойченконың қақпасына бағытталған тағы да бір топ өз нәтижесін берген жоқ. Сергей өз орнында. Шымкент команданың негізгі қақпашысы Ордабасының жаңа шабуылын бастады. Бірақ та Касай Юнозовичтің бұл жолда көзге түсуіне мүмкіндік берді. Не Қожабаев, Юнозовичке пас, міне хорватиялық футболшы Қожабаевқа допты қайтарып берді. Бағдәулет оңға та асырған допқа бірінші болып жеткен Касай. Міне шымкенттіктер жоқ жерде тағы да бір қауіпті шабуыл ұйымдастырып Касайдың ойынға араласуына себеп болды. Және Бағдәулет өз жанкүйерлерінің қызу қолдау талап етуде. Азат Нұрғалиев бұрыштан допты Лакиновскийдің қақпасына тура асырмақ. Матчтың 85-ші минуты. Жоқ, бұл жолы допты ойынға қосатын Төлебек секілді. Себебі Азат допты ойынға қосу міндетін өзінің жас әріптесіне қалдырыпты. Және Мардан асырған допқа бірінші болып кім жетеді? Бірінші болып жетуге тырысқан футболшының жоспар жүзеге асқан жоқ. Бұл Трайкович. Және кездесудің 85-ші минутында шымкенттік команданың қатарында Азат Нұрғалиевтің орнына 50-ші Александр Гейнрих шықпақ. Өзбекстан құрамасының футболшысы Александр Гейнрих бұл маусымдағы бұл ойыншының өткізген ойындарының есебімен өз командасына тигізген пайдасы туралы айта кетейік. Гейнрих Ақтөбеге қарсы өткізілген кездесудің 70-ші минутында ойынға қосылған. Аталған кездесуде гол соққан жоқ. Содан кейін Астана футбол клубына қарсы өткізілген кездесуге өзбекстанды футболшы қатыспапты. Ал Жетісуға қарсы өткізілген кездесуге бұл ойыншы шықпаған екен. Міне
Сол Ақтөбеге қарсы өткізілген кездесуден кейін алғаш рет біз Өзбекстан құрамасының футболшысын алаңнан көріп отырмыз. Не, матчтың аяқталар сәті жақындап келеді. Шымкенттіктер 2-1 есебімен алды. Гейнрих появляется. Александр Гейнрих вместо Азата Нургалиева. Бесспорно, одного из лучших в составе Ордабасы в сегодняшнем матче. Пусть и не забил, но был очень и очень продуктивен, полезен для своей команды седьмой номер Ордабаса. Бойченко. Также заключительная замена состоялась у кустанайского Табола. Алассана Ндиае, номер 25-й, появился. Мяч уходит за пределы поля. И, несмотря на игру в большинстве, все-таки Табол никак этим преимуществом не воспользовался. Хотя, наверное, еще есть время. Но если команда не использовала большую часть времени, 40 минут второго тайма, то что же говорить про остаток второй половины встречи. Дмитренко. Шимкович. Передача на фланг. Хижниченко. Здорово. Подключается Шимкович. В штрафной Шимкович. Не будет пенальти. Штрафной, штрафной. Хотя показалось, уже одной ногой был за чертой. 81 номер. Все-таки мяч пересек линию. Ну а где находилась нога? Хотя, если вы обратите внимание, уже наносил удар Томаш Шимкович. Ну или, по крайней мере, пытался выполнить передачу прострельную. В любом случае, стандарт очень опасно может получиться. Диакате. Именно он в подкате сейчас нарушает правила. Мяч установлен на самой линии. Толебек и Гейнрих в стенке. Очень внимателен Сергей Бойченко. Последние минуты встречи. Опасный штрафной. Счет 2-1. Изменится или нет? Удар! Какой момент сейчас? Ну и не кто-нибудь, а Жумаскалиев. Попади в ворота, счет был бы 2-2. Но это... Еще раз смотрим. Никем не прикрытый, никто ему не мешал. Нурбол Жумаскалиев. Позади него находился Алассана Ндиае. И он уже готов был в случае промаха подправить мяч в ворота. Но его не увидел Жумаскалиев. Ну и такой необходимости не было, поскольку... Опять-таки убойная просто позиция была, выпрыгнула Нурбол, и такой момент загублен. Вновь Жумаскалиев в центре внимания, в подкате против него Доминик Чатто. Бойченко выходит, не рискуя на последних минутах этой встречи. Александр Симчевич мяч в аут выбивает, лучше пусть так, от греха подальше. И 23-й номер Сергей Яворский сейчас торопится. Ну, добавит, бесспорно, Антонов минуты. Но хватит ли их? Вот в чем вопрос, чтобы отыграться. Скидка под удар. Очень большое расстояние. Наносить никто не будет. И мяч не доходит до игрока в белой форме. Сейчас на подборе игроки костанайского Табола. Пока что никто активно не встречает на поступах штрафной. 1-1 в окружении сразу пятерых игроков. 40-й номер, и Сергей Бойченко мяч забирает. Можно полежать, время сейчас работает на Ордабасы. Торопиться никто не будет, понятное дело. Но можно, конечно, за это горчишник заработать. Константин Дудченко. Ну, тем более сейчас кто-то и травму получил здесь. Или это такая хитрость тактическая. Все возможно.
В бою все средства хороши, тем более для победы. Никто сейчас не будет как-то упрекать игрока Ордабасы, который сейчас на газоне находится. Но, с другой стороны, Виктор Антонов должен попросить сейчас покинуть игрока поля вместе с медиками, которые оказались сейчас рядом с игроком, и пусть оказывают помощь необходимую уже за пределами поля, что сейчас и произойдет. Мардан Тулебек на газоне оказался. Ну а мы ждем, сколько же минут добавил Виктор Антонов, главный арбитр сегодняшнего матча. Концовка, которая могла остаться за Тополом, которые могли спасти этот матч, пока что остается за Ордабаса. Мардан Тулебек, автор первого мяча в сегодняшней встрече. Ну и что готовит Антонов? Неужели карточку? Чатто, Диакате, Абдулин, Мардан Тулебек рядом с главным арбитром что-то объясняют. Хотя мы видели горчичник в руках. Или все-таки не стал его показывать. Аширбеков появляется вместо Мардана Тулебек. Шымкент команданың қатарында тағы бір футбол салмастырылды. Мардан Тулебектің орнына біз Қайрат Аширбекті шыққан көріп отырмыз. Қайрат жергілікті команданың таңдаулы ойыншылардың бірі. Сөз жоқ, бұл кездесуде өз командасының шабуылын күшейтуге шыққандығы анық. Сонымен Александр Симчевич сіздердің назарларыңызда. Сол қанатта қорғаушы міндетін атқаратын Александрдың алғы шепке асырған добы Чато. Гейнрихтің өзі орталық жартылай қорған шебінде. Қостанайлықтарға қарсы шабуыл ұйымдастыруға ешқандай мүмкіндік болар емес. Міне оң қанаттан пас асырылатын сәт. Және Виктор Антонов матчтың бас төрешісі сағатына қарайлауда. Қанша уақыт қосылатындығы бізге белгісіз. Яворский асырған доп. Ндее және қақпаға бағытталған соққы. Және кездесудің соңғы минутында қостанайлықтарға есеп теңестірудің сәті түсті. Нұрбол Жұмасқалиев сіздердің назарларыңызда. Қостанайлық тобылдың капитаны Нұрбол Жұмасқалиев Қазақстан чемпионаттарының тарихындағы үздік шабуылшы. Міне бұл маусымдағы алғашқы голын осылайша соғып отыр. Шымкенттегі тартысты кездесу төртінші турдың басты матчы. Және Нұрбол Жұмасқалиев соңғы минуттарда Сергей Бойченконы қапы қалдырды. Қажымұқан атындағы орталық стадион және есеп 2-2. Расында да бұл ойынның мұндай нәтижемен аяқталғанына екі команда да біздің көрермендерді риза шығар деген ойдамыз. Нұрбол Жұмасқалиев Қазақстан премьер-лигасының тарихындағы үздік шабуылшы. Есеп 2-2. Енді шымкенттіктерге табыр шабуыл ұйымдастыруға мүмкіндік болар ма екен? Жоқ. Бұл жолы шымкенттік Ордабасының футболшыларына үшінші гол соғуға мүмкіндік болмады. Сонымен бұл кездесудегі голдардың авторларын естеріңізге сала кетейік. 5-ші минутта Мардан Тулебек есеп ашты. 22-ші минутта Томаш Шымкевичке есеп теңестірудің сәті түскен. Кездесудің 66-ші минутында назарларыңыздағы азамат шымкенттіктерге екінші рет есептегі басымдықты сыйлаған болса, төреші қосқан қосымша уақытта Нұрбол Жұмасқалиев өз командасын жеңілістен құтқарып қалды. Сонымен құрметті көрермендер, Қазспорт арнасының тікелей эфиріндегі Шымкенттен ұйымдастырылған бұл маусымдағы алғашқы репортаж осындай керемет нәтижемен аяқталды. Ал біз сіздермен қоштаспаймыз. Аз ғана уақыттан кейін сөз кезегін Астана аренадағы әріптестерімізге бермекпіз. Енді сіздерді Астана мен Тараз футбол клубтарының арасындағы ойынның көрсетілімі күтеді. Назарларыңызға мыңда бір рахмет. Қазспорт арнасымен бірге болыңыздар.
сайын, қай жерде екенімізге қарамастан, әр сағат сайын. Елдің қай қиырында болсаңыз да, біз адамдардың өмірін жақсартуға, қауіпсіз етуге, жарқын етуге тырысамыз. Сіз ойлағаннан да тез. Жеткіземіз. Халықты баспанамен қамтамасыз етеміз. Өйткені біз ұлттық әл-ауқат қорымыз. Әр күн сайын қай жерде екенімізге қарамастан, әр сағат сайын. Елдің қай қиырында болсаңыз да, біз адамдардың өмірін жақсартуға, қауіпсіз етуге, жарқын етуге тырысамыз.